қазақстанда трофейлік аңшылықты дамыту керек. Мәдениет және спорт вице-министрі Өркен Бисақаев осы арқылы туристерді көптеп тартуға болады деп уәде етуде. Бүгін ол мәжілісте туристік қызмет көрсету туралы заң жобасына енгізілетін өзгерістер мен толықтыруларды таныстырған болатын. Бисақаев әлемдік тәжірибе бойынша туристер ағынының 30% осы трофейлік аңшылыққа келетінін айтады. Ал біздің заңнамамыздағы кейбір проблемаларға байланысты аталған сала дамымай отыр. Сондықтан вице-министр фермерлік аңшылық шаруашылығы саласындағы кәсіпкерлікті қолдау керек дейді.